Үкімет мүшелерінің, министрлердің, облыс әкімдерімен депутаттардың жалақсын өсіруге 5 жылға мораторий енгізіледі. Біз жалақмен зейнетақыны көтергенімізбен елде инфляция тым жоғары. Сондықтан үкімет ұлттық банкпен бірлесе отырып инфляцияны тоқтату бойынша іс-шаралар қабылдауы керек. Қасым Жомарт Тоқаев бүгінгі мәжілісте осылай деді. Сондай-ақ әсіресе жастар арасында жұмыссыздық деңгейін төмендету қажет екені баса айтылды. В принципе, я считаю, что заработные платы у упомянутой категории государственных служащих вполне достаточные. Поэтому считаю возможным объявить 5-летний мораторий на повышение заработных плат членов правительства, акимов регионов и депутатов. Я понимаю, что это не очень хорошая новость для депутатов Мажлиса, но думаю, что вы эту новость воспримете с пониманием. Нужна планомерная работа по снижению инфляции. Целевой коридор 3-4% к 2025 году. Мемлекет басшысының саяси және әлеуметтік экономикалық салалардағы өзекті мәселелерді шешу бойынша ауқымды баяндамасын тыңдаған шымкенттіктер президенттің ұсыныстарына үн қатып қолдау білдірді. Жасырын емес, расында да жоғарғы білімнің қазіргі таңдағы жүйесінің қалыптасуы менен сапалы білімнің берудің кезегі кеп тұрғандығы. Бұл осыдан бірнеше уақыт бұрын қарастырылған мәселелер. Және біз сол бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Соңғы кезеңде осы жұмысқа орналасу мәселесіне байланысты жалаң цифрлардың болмауын президент қадап тұрып айтты. Біз осы мәселе бойынша жұмысты жасап жатырмыз. Соңғы 2 жылдың ішінде жаңа кадрларды қалыптастыру мақсатында, жаңа сапалы білім беру кезеңінде және оған арналған өзіміздің арнайы жасалынған бағдарламамыз бар. Осы бағдарламаларды енді кеңінен таратып жұмыс жасау жөнінде біз жаңа міндеттерді алып отырмыз.